Gap. Gap қарақалпақ тілінен аударғанда қандай мағына береді дейді. Ана уақыт сохранить етіп қояйықшы, келесіне құлақ. Дұрыс жауап берсеңіздер 30.000 теңге. Қателессеңіздер 14.500 теңге қалады және сыйлық қалады. Қызық болсын. Дұрыс жауап. Мұрат қазір асқат. Yürüsün kanlar, Деген сүйікті қабылданбай. Дым түсінген жоқпыз, бірақ Түсіндіру болды. тағы бір тыңдайықшы, тағы бір билеп алайық. Қазақша қатты ұқсап тұрған шеше. Ортақ нұсқа Қалады. Өзбекше, иә? Өзбекше. Өзбекше. Жақсы болған деп анаңға. Армысыздар түркі әлемі. Түркі тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрмете дей отыра, бүгінгі түркі тілмаш зияткерлік ойын бастаймыз. Бүгін бізде қонақта театр актерлары Асхат Байтілеу және Фариза Байтілеу. Дұрыс жауап берсеңіздер ақша тастар, қателессеңіздер серт ете қаласыздар. Ал сіздерге сәттілік. Менің есімім Байтілеу Асхат. Астана мюзикл театрында жұмыс жасаймын. Мен 5 жыл КТЛ-да оқығам, Қазақ-түрік лицейінде. Менің байланысым сол түркі елімен. Менің есімім Байтілеу Фариза, Әзірбайжан Мамбетов атындағы драма және комедия театрының әртісімін. Менің байланысым театрға алғаш келгендегі менің бағымды ашқан Қарыпбаев Ұлан Мырза, Қырғыз елінің бір режиссері. Сондай бір байланысым бар. Мені өнерге жетелеген адам десем де болады. Қайсыны алсаңыз? Ауызбіршілігімізді көрсейікші. Семьядағы. Білмеймін, я жоқтан бастаймыз, ә? Сіз таңдаңыз. Жарайды, өзім таңдайын. Ұл тауып бердің ғой маған, давай, өзің таңда. Я жоқтан бастай берейік. Ал кет. Я жоқ 5. 1000 теңге екен, ақша ер. Әзербайжан тілінен аударғанда құрғақ деген мағынаны білдіреді. Куру деген сөз. Құрғақ деген. Құрғақ. Так, Әзербайжан. Құру деген. Бір нәрсені құру дегенге келмей ма? Етістікке ма? Иә, Сіз жасау. білесің ба? Білмеймін. Құрғақ. Құру. Етістіктердің ондай болмайды олар. Мысалы, түріктердікі басқаша. Япмак, ішмек деген сияқты бірдеңе бар. Бұларда қалай болады? Болып қалуы мүмкін, по идее. Болып қалуы мүмкін. Иә. Иә. Бісміллә. Иә. Иә. Дұрыс жауап берейік. Бісміллә. О! Мен сізге сендім, білдім. Сіз деген ашып кетті, тоқтан. Айттыр ғой, еге алып алу керек екенін айтты. Так, басты бет кетті. Келесі. Сен таңдайын жағын. Қыпшақ таңдайықшы, қыпшақпыз ғой. Дәл тап, қыпшақ тобы дейді. 5. Мыңнан сала Ол бер. жерде ответ жоқ. Не жоқ? Сразу кәдімгі өзіме ответ береміз ол жақтарға. Жарайды. Не істейміз? Жарайды, көрейік. Қыпшақ тобы 1000 теңге. Біз екеуміз де қыпшақпыз. Сосын шығар десем. Гәп. Гәп. Қарақалпақ тілінен аударғанда қандай мағына береді дейді. Гәп. Гәп деген черный газ. Гәп. Гәп деген бізде өзімізде гәп бар, иә. Мысалы, қателік деген сияқты ма бір гәбі бар дейді. Қарақалпақ бізге жақын қазақ тіліне. Сондықтан мағынасы да ұқсас шығар. Сенде неме вариант бар? Бұл жерде бір гәп бар деген сияқты. Иә. Ол немене сонда прям басқаша переводта. Бізде де гәп қой, мысалы. Гәп деуге бола ма? Черный газ. Әлде басқаша синоним ретінде жауап беру керек болады. Қалай болады екен? Жаңағыдай Қателік деген сияқты. қателікке? Жоқ. Қашақ уақыт бар екен, әлі кішкене отыра тұрайық. Бір гәп бар. Уақыт біткесін бізге айтады, иә? Бір сыр, бір гәп бар деген. Жоқ, гәп. Что-то не то деген сияқты. Бірдеңесі барына. Қателік дегенге келеді, по идее. Дұрыс жауап берсеңіздер Қателік. 2000 теңге болады. А. Қателессеңіздер 10.000 теңге қалады және серт қалады. Ортақ нұсқа. Жарайды. Қателік Ортақ нұсқа. примерно. Қателік, иә. Дұрыс жауап. Ұрады қазір. Ұрады. Әңгіме дейді. Әңгіме? Гәп? Гәп. Болып тұрады. Жарайды, білетін болып сенде. Дат дегенге келе ме? Типа гәп деген қалай болады екен? Жарайды, кеттік. Жалпы айтады ұқсайды деп ұқсамайды екен, иә? Қатты. Ал сен таңда. Тест. 5. 1000 теңге дейді. Сыдыра.
ноғай тілінен аударғанда қандай мағына береді? Сыдыра. Сыдыра. Сияқты, Сыдыра, ноғай. қатар, сындыру, тері. Сындыруға кішкене келеді, Сындыруға келеді, бірақ етістіктердің атаулар солай болуы мүмкін. Сыдыра. Тері. Сындыру емес, сияқтыға келеді. Ноғай дегендерді мен қатты білмейді екенмін. Жосын терісін сыдыру дегеннен тері дегенге де келіп қала ма? Сияқты, секілді, сияқты. Андай. Сыдыра. Сыдыра болмай біледі. Тұрған сияқты, білмеймей. Ноғай тілін білмейді екенмін. Отасына бір келеді. Сыдыра да. Сурифадан әкетеміз бе? Сен қайсысы дейсің? Сындыру, сыдыра, сындыру. Сындыру дейсің ба? Сындыру да бір жағынан келіп тұрған сияқты. Білем, сыдыра бір дейтін сияқты. Қатар дегенді айтайыншы мен. Жоқ, келмейді. Давай, кет. Супли, мен. Қатар ма? Жоқ. Тері. Тері қандай? Сыдыру, тері сыдыру дегенде теріні. Давай алды. Дұрыс жауап берсеңіздер 11 мың теңге болады. Қателессеңіздер 9 мың теңге қалады және серт жатасыз. Сен неменен айтып отырсың жаңа? Мен негізі сияқтыны сындыру деп тұрған сен. Сындыру ма? Онда сындыру да. Сындыру. Сулифаның дым мәні болып. Сындыру. Ортақ нұсқа Сындыру. Сындыру. дұрыс жауап берейік. Сет едеміз қойды. Айттым ғой. Адаммен сыдыра деген сияқты бірдеңе почему-то келді. Ондай бар ма? Ондай да бар екен. Жарайды, білетін боламыз. Қауып тұрып кет қалдым, иә? Жарайды, дальше. 9 мың теңге әрі қарай кеттік. Енді 5 мың теңгеден саламыз. Так. Сен таңда. Дәл таптан әкетеміз бе тағы? Давай. Или бір билеп алайық па? Давай, әндерді тыңдайық. Түркі әні. Түркі әні. 5. Мың? Пока мың қой бізде, е? Жоқ, екеуін де қоя бересің. 500-ден мында. Жоқ. Қоя аламыз ғой мыңды. Максимум. Иә, 2000 жоқ қой әлі. 2000 шығады ғой, 2000 қоямыз сразу. Покрупно өйренсің ғой. Жарайды. Жүрісің қандай, саға деген сүйімді қабыл албай, мен болса өзімді таңдай, орнымды башқа ешкемелей албай, жаныма жақын сұлу айтшы жүрісің қандай, жазғанда қатыма жол бербей жалғанда албай, жұлдызың мен үшін жанбай, қараңғы жолды ұзатпай, есіңде жоқ отым татпай, сұлу өлесіңде. Тағы бір тыңдайықшы, тағы бір билеп алайық. Мен билеп үлгермедім десең. Қырғызға келеді кішкене, е? Қырғыз, е, маған да. Қырғыздық кішкене бір нәрсесі бар сияқты. Жоң дейтіндер бір нәрселер бар сияқты, білмеймін енді. Өзбекшеге қатты келіп тұрған жоқ сияқты, білмеймін. Саған қалай? Қазақша қатты ұқсап тұрған ше. Қырғыздың тілі бізге қатты жақындау дейді ғой, білмеймін енді. Бірақ андай бір кішкене нелері бар еді, олардың бық-бық дейтін бір басқа бір звуктар бар ғой, өзім. Соларды естімедім. Жоқ, музыка емес, тілінде именно сөйлегенде сондай бірдеңелер шығатын. Қандай тілде? Бірақ музыкасы почему-то қырғызға келіп тұр, е? Иә. Көреміз бе? Түркіге келмейді бірақ. Түркіге Жоқ. келмейді ғой, е? Қырғыз. Bismillah, сілтедеміз қазір. Қыспаш? Қырғыз. Дұрыс жауап берейік. Сілтедеміз. Дұрыс айттық па? Білдім. Қырғыз деген жүрегіме жақын біз. Амерчик қандай? Амерчик. Амерчик. Бопты. Мен бұл әнді білем. Рахмет. Естігем. Амерчикке 1000 теңге атамыз. Кеттік дальше. 10 мың теңге әрі қарай кеттік. 10 мың. Бағана басында 10 мың еді, әлі 10 мың. Көтерілген жоқ па деші. Енді сен таңдадың ғой. Билеп алдық. Дәуір тап, серек тіл. Қарлықтан әкетейік. Қарлықтан ба? Қызық болды дейсің бе? 5 Мың? Ой, надо мында 2000 тігу үшін біз 5 сұраққа дұрыс жауап беру керекпіз ғой, әлі? 5 сұрақтың тым болмағанда үшін. Поло, ұйғыр тілінен аударғанда қандай мағынаны береді? Поло? Сіздерде достарда қоңырау шалу мүмкіндігі бар? Давайте хабарласайық. Менің театрдағы Поло. Отырып сұрай берсең. Айбануға хабарласайын. Осы проектті жақсы бір телефон алмай қойса. Айбаш, привет, қандай?
мен анау не деп жатқанмын ғой тіркетін башта программада не сен көмегің керек уақыттас ұйғыр тілі поло. поло деген Қандай мағына поло береді? деген қандай мағына береді дейді ұйғыр тілінен аударғанда поло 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 деген ба костюм болып тұр. қалай мен Жылқы деп отырмын жылқы мен. ұқсай ма Бағана сондай бірдеңе поло көрмесем. деген еще не бар еді ғой рубашка бар еді иә первый Примерно солай шығар. Поло. поло Поло. қалай ойлайсың сен ондайың жақсы еді ғой уақыт бітіп жатыр Бұл деген не ғой? Тамақ емес па? тамақ Сен неге гадать етіп тұрсың? Сен интернет жоқ па сенде? Уақыт аяқталып келгенде жоқтықтан болады. Жоқ вариант. вариант жоқ Қандай мағына береді? ал айтамын Поло деген тамақ сияқты анау. Өзбектің пловы сияқты. Енді ондай бермейтін шығар енді тамақ саған бермейді. сендім ал Тамақ бермейді ау бізге. Алау деген келмейтін шығар ол тағамның уақыт аттары. бітті давай Тамақ. тамақ все Жағи. рахмет Жоқ, досым ол тамақтың бір түрі ол тамақ болса емек деген сияқты бір тамақ деп айтылушы еді ол. бұл Бізге біледі сөз- біледі бұғыс Сосын не деген келіп тұрсың? Палау ма ол или че? сенде вариант бар ма Жылқы. ана полода суретінде жылқы ма не еді Иә. Ойын ғой поло деген. Просто бағана бірдеңе тамақ қарап отырмын мен. Таңғалдым еще. Поло деп. мә таңдау қиын болды ғой досыма Жауап сенде ме берсеңіздер 11.000 теңге болады. Қателессеңіздер 9.000 теңге қалады және сертификат аласыздар. Ортақ нұсқа. 8.000 теңге әлі. Жылқы. ей жоқ ей А? айбашқа сейік Иә. Всё, Біз давайте. айбашқа седеміз. тамақ палау тамақ ұрады қазір айбаш ұрсын Сен үшін. Айбаш. Нақты тамақ плов Тамақ? палау дейді. тамақ дейді Тамақ дейді. сөз ғой тамақ, палау. тамақ деп тұр білмеймін енді Көмектесіп тұрған Тамақ қарсы. деп тұрсам, палау деп тұрсам. атын айту керек тамақтың иә Білмеймін ғой енді. Өзің енді бірдеңе айтып отырсың ғой енді. Так, так тамақ плов дей берейікші Ортақ нұсқа. плов. тамақ қой Палау. палау Дұрыс Айбаш. жауап. палауш Госпожа. радай кажется Фуй. сен де жылқы болса десеңші едік ағай осы жерде бар кеттік дальше терлеп кеттім мен 11.000 теңге. Сіздерге дәрісті әрі қарай 2.000 теңге көтеретін мүмкіндік бар. ойбай О. 2.000 теңгемізді сразу тест дейміз де 2.000. Тест жасадық қой біз. Қайсысы жоқ қалды? бірақ көп шыққан жоқ қой тест істей беруге болады ғой иә Көктері бар иә бізде керісінше. Кеттік, 50-де. Тест жоқ. Жоқ, тест жоқ. тест жоқ. 50-де 50 бар бізде. 50-де көрейік па Тест. 2000. давай көрейік Қанша бізде қазір? Бізде 10 мың бар. 11 бар иә. Иә. 2000 қылсақ 8 болады. Алматыға барып Елу көрейік. дауыс табасыңдар. құлақ Құлақ түрік тілінен аударғанда қандай мағынаны білдіреді? ой Құлақ немесе жұдырық. түрік алкотел Құлақ қой явно. все Енді құлақ деген орысша жаққа кетеді ғой. Түрік тілдерінің бір несі болғасын құлаққа жақын болады шығар. Түсініпсің ба не істеп тұрғанын бұлардың жұдырық деп бізді құлаққа тартып тұр түсіндің ба? байқа ол мен білмеймін мысалы Құлақ, түрік тілін. құлақ. құлақ па Құлақ. точно ма Ана уақыт сохранить етіп қояйықшы келесіне. Келесіге. Құлақ. Дұрыс жауап берсеңіздер 13.000 теңге болады. Уақыт бітіп жатыр а. 9.000 теңге қалады және сертификат аласыздар. Ортақ нұсқа. 1, 2, 3. Құлақ. Дұрыс жауап берді. мә как точно айттың сен андай уверенно осыдан серт етеміз мә 5 жылдық рахмет алмапай рахмет десе Алмапай. Әрі қарай кеттік. құдалар да 13.000. 13.000 қайсыны алсақ болады Таймыз дәл бір. тапты көрейік енді қызық болсын Сирек тіл дейді. Сирек. тіл деген қиындау енді Не істейміз жалпы? Сосын 2000-нан ары қарай көтерілетін возможность бар ма? Тек 2000, иә? тек 2000 потолок Чисто 2000-ны ұрып тастаймыз ба? Қазір Білмеймін мысалы енді. қара бізде 13 мың бар ма қазір? Бізде қара 13 мың бар қазір. 8 мың кеткенде бізде қанша қалады? 5 мың. 5 мың қайтамыз дейсіз. Болмаса қаншамен қайтамыз? 21 мен қайтамыз. мен көрейік сирек тілді көресің ба или оғызды көреміз ба Сиректі көрейік. 2000.
2000 ба? Жоқ, 1000 болсын, қызық болсын. Емес қызық. Жайды 2000. Бізде әлі 500 төгуге возможность бар, е. Любой бағаны тіге береміз. Мә уақыт кетті. Сыңғар. Сыңғар. Құмық тілінен аударғанда қандай мағынаны білдіреді дейді. Құмық деген бағанағы мен айтқан Дагестан, е? Сыңғар. Жоқ, дагестанский тілді енді сыңғар дейді. Олай болады екен, сыңғар. Звонок жоқ, уақыт кетіп жатыр. Сыңғар. Сыңғар. Ана соңы немен екен вообще? Етістік па? Мә, уақыт іздеп жатыр. Не мағына беріліп жатыр? Қандай мағына беремін? Сыңғар. Сындыру. Келмейді, е? Келмей ме? Болады сияқты, тоже сыңғар. Сырға да келмей ме? Сын айту деген Сын сияқты, бір айтуға. сын деген сияқты. Сыңар, может? Сыңар. Сынар. Е? Қалай саған? Е, сыңарым деген сияқты. Екеуміз сыңар болып кетіппіз. Деген. Көрейік. Дұрыс жауап берсеңіздер 15.000 теңге болады. Қателессеңіздер 11.000 теңге қалады және сертте қаласыздар. Сіздетеміз ғой, точно. Нұсқа Сыңар. Сынар. Точно. дұрыс жауап беру керек. Қысқандан ол вообще соғатын. Сыңарымыз ой екенбіз. Дай мені жақсы адаммен кездестірді. Кеттік Ал дальше. Тамаша, әрі қарай кеттік. Тыңдаттап па? Әлде дәл тап оғыз тобы ба? А, сен айта ғой. Дәл тап оғыз тобың керек сөзін екеуі ғана ат күшті бата деймін. Білмеймін, бағасын бұқса жады ғой. Ақша жағынан осы қысы ғой десем. 500 да тігуге болады бізге, е? Көрекші бір 500 дегендерді. Сонда не болады? Білмеймін енді. 500-ден тігіп, қазір 500-ден 13,5 алып кетесің, мысалы, қазір ұтылып жатса. Жайды мейлі қызық қой просто. Е, да, 500. Да, 500. Түркмен тілінен аударғанда қандай мағына білдіреді? Дамжа. Дұрыс жауап берсеңіздер ақшаларыңыз 2 есе көбейеді. Бізде бірден подсказка тұр. Қандай подсказка екен? 2 есе көбейеді Т дейді. А, 2 есе көбейеді. Ақша. Дамжа. Дамжа. Түркмен тілінен Түркмен. аударғанда Түркке қандай жақын мағынаны шығар? білдіреді дейді. Кішкене. Дамжа. Дамжа. Түркмен. Дамжа. Дәм. Жоқ, дәмге келмейді. Дамжа. Не болуы мүмкін? Туыстық атау емес па? Туыстыққа. Амжа деген бар, мысалы, неде ше? Түріктерде. Аха. Қандай мағына береді? Мә, тәте ма? Қайсысы бұл, нағашысы ма? Кім еді? Туыстық атау бір. Туыстық атау деп келуі мүмкін. Қай туыстық атауға келеді екен? Әпке деп көрейік па? Амжа. Дәде дегендер неме еді бізде? Мысалы, Таймасқа Талғат кім болады? Аға. Жай аға деген болмайды уже. Түсін ба? Дұрыс жауап берсеңіздер 30.000 теңге. Аха. Қателессеңіздер 14.500-ге қалады және сертте қаласыздар. Нұсқа Нағашы деп көрейік па бір сондай бірдеңе? Нағашылыққа бір нәрсесі бар. Нағашылыққа. Нағашылық туыстығы бар. Аға десек, қазір бір туған ағасы сияқты болып кетеді да, мысалы. Қалай болады екен? қандай аға? Мысалы, қайын Мысалы, ағам деген сияқты ғой. Менің ағам, менің балама кім болады деген сияқты. Аға. Аға болады да бізде ол. Түсіндім. Қабылдаймын. Қалай қабылдадың соны? Тоқсыма салатын сияқты. Түсіндім, қабылдадым. Соны түсінсің. Есіме түспей тұрған ғашы. Или нағашы дей саламыз ба? Білмеймін енді жүрегімнен қандай сезіп тұр. Нағашы дейкен примерно түсіп тұрсыз ғой. Нұсқа Нағашылық туысы бар. Нағашы. Нағашы. Рат точно. Туысы бар. дұрыс жауап беру керек. Рат қыз точно. Рат. Жақсы қойған дейді оның қыры. Тамшы дейді. Дамжа. Дамжа жақ. Тамшы. Туыстыққа дым қатысыншы қой. Еще так күшті уверен айттым ғой туыстыққа. Қысқа түрік тілінде амжа деген бар. Күшті өтіп бара жатыр. Әдемі, е? Иә, жақсы кеттік. Кеттік. Әрі қарай кеттік. Қатты терледік. 14.500. 500-тіккен жақсы болды, е? Жүрегіміз келді ғой қатты бір. Дамжа деген тамшы. Вообще ұқсап қалдым мен. Тамшы әңгі бар ғой соған. Тамшы деу керек пе? Дамжа. Ну бірақ келіп тұр кішкене. Дамжа. Тамшы. Бір дамжа жас. Деген сияқты. Кеттік, тыңдатап. Көрейік, е? Бес. 1000 теңге қалайықшы. 2000 қалайықшы. 2000 қалайықшы. Тыңдатап 2000 теңге. Siz o'rganishda, til o'rganishda bor eng oson yo'li yoki qanaqadir metodi bormi o'zingiz bilgan? Hammada har xil, shaxsan o'zimni metodim bu kino orqali. Kino orqali? Ha. Eng noto'g'ri narsa biz maktabda kinoni qo'yib qo'yishardi.
Mana marhamat, ko'ringlar deb o'qituvchi chiqib ketadi choy ichgan qo'shnixonaga. Bu eng noto'g'ri metod. Videoga olaman. Bu narsani ixtiro qildim desam, keyinchalik bu narsa pedagogika praktikasida bor narsa ekan. O'zi bor narsa bor. Ya'ni birinchi 5 daqiqa qo'yiladi. O'zingiz eng yaxshi ko'rgan kinoyingiz. Eng yaxshi ko'rgan kinoyingiz. Yo'rg'aganmi? Ha, yo'q. O'zbekcha? O'zbekcha gaptir. O'zbekcha. O'zbekcha. Ne tushundik? Ha? Ne tushundik? Dim tushungan yo'qmiz, biroq Tushuntirib bo'ldi. Birinchi degandagi zat birasi Men vashi men bermeptim. Ne aytib atqanlarini-chi, qur unini eshitib o'tirman. O'zbekcha deb turib. Mana o'zbekcha pedagogika turali desek, onday bir degan so'z bo'ldi, pedagogika degan. Biroq so'sini kino turali bir degan aytdi. Eng yaxshi ko'rayotgan kinongiz qanday dedi. Biz tek qana tilni topamiz qo'y. G'ajab, Жүрегім сесіп тұрып өзбекше сұрасады да. Biz tek qana tilni topamiz, endi ma'lumot so'rayapsiz. Мағлұмат сізге сұрап тұрсыздар. O'zbekcha. Өзбекше. Бірақ басқаға да керек, кішкене уақыт бар. Ұйғыр ма екен? Ойланайық. Уақыт бітті. Да, өзбекше. Қателесеңіздер 12.500-ге қалады және істеп жатыр. Қалады дедіңіз ғой. Жаман ғой. Ортақ нұсқа Қалады. Өзбекше, иә? Өзбекше. Өзбекше. шалмайды. Күлгеніңіз қатты маған. Көше сілетеміз қазір, бісмілләх. О! Әдемі. Соқпаған ма оңады ма? Кеттік. Не болды бізде? 16,5 ме? 16.500. 16. Оф, алла. Ойнамаңдар бізбен. 5 минут дейік. Мынау кішкене қиындау. Соңғы сұрақ 5 минут дейік. Түркі сен жақсы білетін шығарсың. Жоқ, түбі бір түркі деген жалпы нені Бір айтып. нәрсесі болып саған келе жатты. Көрейік. Басқа вариант бар ма? Басқа вариант жоқ. Қанша тегеміз? Білмеймін. 16.500 округлять етеміз, или 17 болсын, или 16 болсын. 500 тегейік па? 2000 тегейік та? О, Көрейік. 2000 тегейік. Табалмай сияқтым. Картада қызыл түспен түркі халқының бүгінгі қай түркі халқының бүгінгі территориялық аймағы көрсетілген. Вашмахат. Қаяқтан Вашмахат. Мынау қай жері, қайсысы немене екен? Дым. Таппай қалғанмын. Анау қызыл ғой. Аха. Анау біздің нелерге. Мен ба? Мен. Біздің Каспийдан былай қарай, и біздің оңтүстік мына жер примерно бізде немене? Қырғызстан дегендер ғой. Астында ма? Бірақ ең асты мынау қай жер? Оның ар жағы бар қара. Жоқ, мынау Каспийдің бойымен тұр ғой қара. Түсіндің бе? Каспийдің бойымен тұр. Ровно тұр ғой, негізі карта. Мен қиыс қарап отырмын ба? Уақсаң ба? Қырғызға келетсің ба? Қырғыз, Қазақстанымыз. Несін таппай отырмын, прикинь. Балғымыз. Неге маған мына жерге отыр? Мынау. Ей, тұра, біздікі міне ғой. Қазақстан міне тұр. Түсіндің бе? Мынау Қазақстаннан бұлай қарай, мына жақ Қытай, Монғолия болады да, оның үстіңгі жағы Россиядағы бірдеңе мынау. Ан жақта Якутия бар. Мен Россияны білмеймін дұрыс. Дұрыс жауап берсеңіздер 18.500 теңге болады. Қателесеңіздер 14.500 теңге қалады және келіп қаласыз. Бір варианттар беріңіздерші хотя бы. Якутия жоғары екенін білем бе кішкене. Анау Қазақстан территориясында. Жанында тұр, иә, біз былайынан тұр екен. Почему-то Қазақстанға всегда былай қарайтын да мен. Иә. Монғолияның мына жерінде неме бар? Тарбағатай деген жақтарда ше. Сіздердің нұсқаларыңыз? Ноғай дегендер сияқты еді олар. Қалды бірақ қалды. Білмеймін енді. Мен білмеймін әше. Якутия жоғары. Мен даже білмей отырмын енді. Айта бер енді бір. Бір Аллаға сілшелдік енді. Қатты тұрып отыр еще бұлай одан сайын. Айт. Якутияны көрейік енді, білмеймін. Алтай деп айтып көруге бола ма? Алтай бар ма екен ол жерде? Шетел ұлттар бар ма? Қарақалпақтар қайда? Мен білмеймін. Ортақ нұсқа. Алтай? Мен білмеймін, қосылам. Алтай. Точно ма? Ел айту керекпіз ғой, е? Қай түркі халқының бүгінгі территориялық аймағы? Түркі халқы. Білмеймін. Алтай халқы деген сияқты ше. Бар ма? Білмеймін. Алтай дейікші. Алтай, қызық болсын. Дұрыс жауап. Ұрат қазір, ұрат асқат. Ұрсын енді. Бір соғына.
Ей, молодец. Алтай автономиялық республика. Жарайды, айдабай. Сөйтіп біліп алдық соның арқасында. Еще ақша алдық. Риза болып отырмын саған. Болды, рахмет. Болды. Алматыға сымыз Білдім ғой, білдім осы. Осындай қасиеті бар екен, білдім. Bir gün ашылатынын білдім ғой мен, сендім ғой. Пайдасы тиетін. Дейді. Біраз мағлұмат алдық. Мысалы жаңа Алтайды негізі примерно айта салған едік. Соны біліп алдық. Неше түрлі халықтар бар екен. Сосын негізі қатты ұқсамайды көп сөздер. Қатты ұқсамайды негізі рас иә. Әрбір ұлттың өзінің несі бар жақтық. Маған бүгінгі бағдарлама өте қатты ұнады. Эмоционалды тұрғыда өте бір ерекше болды. Және де мен жолдасымның бұншалықты көп информация білетінін білген жоқпын. Әрине оны КТЛ-да оқығанын білдім, бірақ осыншалықты деңгейде картаны бар жақсы білетіні, ол мен үшін бүгінгі күні бір респект болды. Өзім үшін бір ашқан дүние, іштей бір тілдерге деген қызығушылық керек екен, білу керек екен. Керек екен деп қоясың ба? Болашақта бір тереңнен зерттеп қарауға болады, жақсы бір дүние болды. Рахмет үлкен, осындай керемет бір сұхбат жасап, осындай бір ойын ойнатып, отбасылық бір керемет кеш болды деп ойлаймын. Жұбайымның жолы болғыш екен. Оны білдім, бірақ мен соған тағы көзім жетіп отыр соған. Көрдің ба? Негізі әлемде 300 миллионға жуық түркі ұлттары бар. Ұлттардың саны 40-тан астам. Бағдарламаның мақсаты екі адамды отырыс қойып тоқсығу емес. Бағдарламаның мақсаты түркі әлемін тани отырып, қазақ тілін түркі әлеміне насихаттау. Сіздердің ұтыстарыңыз 18.500 теңге. Құттықтаймын.